Алло. Ау. Естілмей жатыр. Не дейсің? Балам, телефонның дауысын басшы, мына жақта естілмей жатыр ғой. А, отчет дейсің ба? Жоқ, әлі бітірген жоқпын, үлгере алмай жатырмын. Жарайды, жарайды, сосын бітірген соң хабарласам ғой. Не осы, балам, сенікі? Күні бойы осыны көресің де жатасың, көресің де жатасың. Бір пайдасы бар нәрсе көрсең бір жөн екен. Сен де бір. Қап. Сен кесірінен ГАИ-ге де түсті. Иә, жүргізуші мырза, жолға қарамайсыз. Мына балама көңіл аударамын деп байқамай қалыппын, кешіресіз. Жол ережесін бұзып келе жатқансыз да, еще телефон сөйлесіп келе жатсыз. Жоқ, жоқ, сөйлесіп келе жатқан жоқпын, жай қолымда тұрған телефон, ұстап келіп жатқанмын.